Last Times. Армагайын ардакты акпарат беретин жанжакты хабар арнасында тикелей эфирде хабарлайык бағдарламасы басталды. Биз иске кириштик. Сонун менен кымбат көрөрмен, бүгүн сарсенби. Ал арай кыз, сарсенбиде кандай жаңалык бар? Сарсенбидеги жаңалыктар: Ақтөбелік жігіт автобусқа өзін QR кодын жабыстырып, жол ақысын алып отырыпты. Үйде жатып ақша табу деген осы шығар. Мәссаған. Тек есеп үшін қоқысты өздері шашып, жинаған жұмысшылар бейне бақылауға түсіп қалды. Осы кісілердің еңбек ақысын беріп, бейне бақылауға түсіріп, кейін қайта алып қою керек шығар. Париж олимпиадасына жолдама алған боксшыларымызға 20 000 доллар берілді. Енді спортшыларымыз Парижге барып, сол ақшаға қыдырып кетпесе екен. Боксшылардан басқа туристер де жетеді. 9 мамыр күні жеңіс күніне орай әскери шеру болмайтын болды. Ардагерлер азайып бара жатыр ма, әлде үкімет үнемдеуге көшті ме? Бүгін қымбат көрермен 3 сәуір, сондай-ақ ұялы телефонның пайда болған қолданысқа енген күні. Арай, осы уақытқа дейін сенің қанша телефоның болды? Есімде жоқ, көп, бұл 9-дан аса телефон болды. Қыздарда телефон көп болады, нөмірі де аз емес. Ендеше, қадірлі көрермен, ұялы телефондарыңыздың туған күні құтты болсын. Қадірлі ағайын, біз бастаймыз, қымбатты қонағымызды қарсы алайық. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, әнші, продюсер Құдайберген Бекш. Сайран құратын қарындас та бар мында қалжыңдасып тұратын Алматыдан қараса ауылым қандай аласа сағынба сен мен аса Алматы одан тамаша Алматыдан қараса ауылым қандай аласа Sen men asa Almaty odan tamasha Munda bäri ädemi Tek bir närse jetpeydi Ortalardyñ äweni Алматыдан қараса, ауылым қандай аласа, сағынба сен мен аса, Алматы одан тамаша. Алматыдан қараса, ауылым қандай аласа, сағынба сен мен аса, Алматы одан тамаша. Мұнда бәрі әдемі, тек бір нәрсе жетпейді Боталардың әуіні, қолағымнан кетпейді Көрермен, қараңыздаршы, Құдайберген ағамыздың
киімінің өзі ерекше ғой. Қошемет сөйлеп қойсақ бола ма? Иә. Былай қарасақ, оқ өтпейтін киім секілді. Сөз өтпейтін. Өйткені менің жеңешем әдейі осындай стильде киіндіріп жіберген секілді, қыздардың көзі тиіп кетпесін деп. Иә? Оқ өтпейтін, сөз өтпейтін. Қошемет еріңіз. Рахмет. Төріңізге жайғасыңыз. Ой, аман бүгін Құдай бергенді ағаңды көріп бір қуанып тұрсың ау деймін. Бүгін Құдай берген ағамды маған Құдай берді. Иә. Иә. Төрімнен табылып жатқаныңызға көп-көп рахмет. Қадірлі көрермен, жалпы бір нәрсеге қайран қалам. 40 жыл қазақ сахнасының төрінен табылған Құдай берген ағамыз ешқашан өмірге өкпелі адамға ұқсамайды. Қашан да энергиясы, қуаты тасып тұрады. Сіз қуатты қайдан аласыз? Қуатты мен аяулы халқымнан алам. Керемет ардақты қазақтың аяулы азаматтарынан алам. Жаңағы Алматы мен ауылымды жазған Мұқан Байбосын бауырымыз Шымкенттің төрінде жүрген мықты композиторлардың бірі осындай ән сыйлап атыр, осындай керемет жыр сыйлап атыр. Мінекей сондай аяулы азаматтар өте көп, бәрі қолдаушыларым өте көп. Сондықтан мен қазақ боп туғаныма, осындай қазақтай халықтың енді еркесі болмасам да серісі болып жүргеніме мен өзімді бақыттымын. Беу! Қымбат көрермен, аздаған аңдатпа болсын, Құдай қаласа, Құдай берген ағамыз Шымкент қаласында, Түркістан сарайында 20-шы сәуір күні. Ой, бәрін білесіңдер осы. Өзінің керемет мерекелік шоу концертін сол оңтүстіктегі әнсүйер қауымға ұсынуды жоспарлап отыр. Әрине, әрине. Мен енді Шымкент қаласында былай-былай концерттерде болып жүреміз. Тойларға барып тұрамыз, енді Шымкентте тойлы жер ғой. Сондықтан мынау жеке шығармашылық концертімді осы Шымкенттен бұйырып тұр. Былтыр өзім елі, сырдың елі, жырдың елі, ақ күрішті дәннің елі, Жалағаш ауданында, өзім сыр елінде, Қызылордада, Талдықорғанда, Алматыда үлкен концерттерімді бердім. Бісмілләсім, биылғы концертімді осы Шымкент деген шырайлы Шымкентте бермекшімін. Сондықтан Шымкенттің халқына мыңда бір рахмет. Сол жақтан бәрі басталады. Сол жақтан басталады. Қымбат көрермен, сонымен қатар естіп жатырмын, Алматы қаласында күзде Құдай берген Бекші ағамыздың жеке шығармашылық концерті жоспарланып жатыр дегенді. Әрине, әрине. Естіп алдық. Сен бәрін естіп жүресің ғой, аман. Енді құлағымыз. Иә. Естетінге Құдайға шүкір, өздерің сияқты інілеріміз бар. Бұл 14-ші ноябрьде Республика сарайында жеке өзімнің концертіме дайындалып жатырмын. Ал 10 күні, 13 июнь дейміз ғой. Иә. Yeah. Майдан кейін маусым айының мынау Жамбыл атындағы филармонияда екі концерт берейік деп атырмыз. Ол менің ежелгі фестивалім Әндер мен жылдар. Сонымен керемет концерт болады дегенмін. Анау өнер адам болғаннан кейін мен ойлаймын, баяғыда ойлайтын едік, осы үлкен кісілер неғып осы сахнаға шықпасақ ауырып қаламыз, жүдеп қаламыз, көңіліміз болмайды деп. Сондай ауру маған да келді. Сондықтан мына өнерді жақсы көрген сайын адам жасара береді екен. Yeah. Сондықтан шынайы жақсы көрген адамның өнерге халқы да жақын болады. Сондықтан менің кейгезде айтады ғой, Құдай берген аға, сен неге осындай жас болып жүресіз деп. Ол жас болып жүрудің мәнісі көп. Біріншіден әйелім жақсы. Жеңешемізге рахмет. Жеңешеміз жақсы. Екіншіден мен жаңағы адам баласының өзінің бір белгілі шекарасы болады. Мен аттап кетпеймін әрқашанда. Шекараны сақтайсыз? Иә, шекараны сақтаймын. Біз енді советтік заманда оқығанбыз, тоқығанбыз. Сондықтан халықтың жағдайына қарап жүретін адаммын. Мен енді көбінесе өздеріңіз білесіздер, ішкен жегенімді, қайда барғанымды, қайда тұрғанымды көп сала бермеймін. Сондықтан халықтың қарғысына көп ұшырамаймын. Сондықтан мен Құдай берген Бекшіп болып жүрмін. Жақсы. Қымбатты көрермен, біз қазір жарнаманың алдында өзіңіз жайлы өзіңіз білесіз бе деген шағын интерактивті ойынды ұсынсақ, қазір әртүрлі сұрақтар қоямын. 4
жауап нұсқасы болады. Сол жауап нұсқасының ішінен дұрыс жауабын таңдасаңыз. Я? Назарыңыз экранда болсын. Арай, дайымыз ба? Дайымыз. Ау, кеттік. Бірінші сұрақ. Осы жылы 8 наурыз халықаралық әйелдер күні мейрамымен барша аруларға бейне құттықтау жолдадыңыз. Сол сәтте қасыңызда қандай әншілер болды? Нұсқалары. Нұсқалары. А. Жеңіс Сейдолла. Б. Мұққасан Шақзадаев. С. Нұрлан Испанов. Д. Медеу Арынбаев. Осы А, Б, С-дінің бәрі болды. Бәрі. Дұрыс жауабын экраннан көрейік. Дұрыс жауабын экраннан көрейік. 8-ші наурыз халықаралық әйелдер күні құтты болсын. Яғни бәрі болды. Бәрі болды. Ойбай. Жақсы, өте дұрыс жауап бердіңіз. Ал келесі. Кеттік, екінші сұрақ. Иә. Instagram әлеуметтік желісіндегі парақшаңызда қанша оқырман бар? А. 11600. Б. 11700. С. 11800. Д. 11900. Қайсысы дұрыс? Енді өз оқырманыңыз білмейсіз ба? Өз оқырмандарым 11600 деп ойлаймын. Дұрыс жауабы? 11600. Дұрыс. Кеттік. Үшінші сұрақ. Әйеліңіздің салмағы қанша? Кімнің? Әйеліңіздің салмағы қанша? Әлібектің деп шошып кеткенімші. А. 73. Б. 75. С. 77. Д. 79. Дұрыс жауабы? Баяғыда 49 еді, қазір 75 болды енді. Кешіріңіз енді. Дұрыс жауабы? 75. Той бо. Дұрыс таптыңыз. Тура тауып жатыр. Үш сұрақтың да жауабы нақты болды. Кеттік келесі сұрақ. 2013 жылы Өмір Өзен жеке ән кешінде қандай әнмен аштыңыз? А. Армандастар. Б. Көңіл сыры. С. Бақыт құшағында. Д. Бәрінен де сен сұлу. Қайсы? Көзіңнен бір ұшқын ұштыма білмедім, әйтеуір гүл құштым, әйтеуір гүл дедім. Әрине, бақыт құшағында есімде. Тамаша. Мен енді көп концерт беретін әншілер емеспін ғой. Көп концерт беретін әншілер енді шатысып қалуы мүмкін. Менің әрбір концертім ол оригинал. Жүрегіме жақын. Сондықтан мен ұмытпауға тырысамын. Немен бастап, немен аяқтағаныңызды білесіз? Білем, есім дұрыс әзірше. Тамаша. Келесі сұрақ. Әйеліңіздің аяқ киімінің өлшемі қандай? А. 39. Б. 38. С. 37. Д. 36. Қыздың жасы 18. Әрине, 18 деп қыздың жасын сұрама, 2 18-ді қосқанда қанша болады? 36. Дұрыс. 2 18 36. Мәссаған, дұрыс жауабы. Барлығын дұрыс таптыңыз ғой? Иә, жалпы мен өте таңғалып отырмын. Құдай берген ағам жеңгеме қатысты сұрақтардың барлығына нақты жауап берді. Өйткені ол кісіні бәрін жаттатама? Бәрін. Бәрін есеп беріп отырам, ол кісі маған есеп беріп отырады. Бізде сондай расчет бар. Иә, қымбатты көрермен, бір әйелі бар адамдар ешқашан шатаспайды. Бір әйелі бар адамдар ешқашан қартаймайды. Және қартаймайды. Иә. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдегі жұмысымызды жалғастырамыз. Әнмен әрлеп отырған әділет бағдарламаның төрінде қымбатты қонақ Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, құрмет орденінің иегері, әнші продюсер Құдайберген Бекш. Және менің әріптесім әрине Арай. Құдайберген аға, сіздің әйгілі продюсерлік жұмысыңыз әндер мен жылдар. Осы жобаның тарихын отандық телебағдарламалардың бір 21-інде айтқан шығарсыз, 22-сі болсын, тағы да сұрайын. Осы жоба қалай өмірге келді? Жалпы атын 2-3 жылда іздедім. Біздің қазақтың өзінің ғұрпы бар ғой. Бала өмірге келген кезде атына көп мән береміз. Сондықтан әндер мен жылдар
өзі ойымда көп жүрді. Өйткені меге маған тамаша әндерді қазақтың шұрайлы қазақ тілінде тың көрермендерге жеткізбек жеткізу керек. Өйткені енді Алматы, Астана әншілерге бай халық. Бай ел бәрін күнде көреді. Бірақ ауыл-ауылға барғанда, мысалы түпкір-түпкірінде ауылдың ол кісілер міндетті түрде көру керек қой. Сахнадан өзіне керекті әншілерін көреді, сүйікті әншілерін тыңдай біледі. Сондықтан мен сол мына Алматы мен Астананың халқына емес, сол ауылдағы өзіміздің қарагөз үлкен азаматтарға арнап, осы сол кісілер көрсін, мына қолы жете алмай жүрген әншілерді көрсін деп сондай себеппенен шығардым. Өйткені мен ауылдық жерлерде гастрольдік сапарда болған кезде ауылдан шаршап келеді. Телевизорды қараған кезде көбінесе бізде теледидардан енді мынандай ток-шоулар болады, концерттер өте аз болады. Сондықтан өзіне керек концертін адам өзін көру керек. Мен өзім үйге көп шаршап келген кезде келемін, қонақтан келемін, тойдан келген кезде бір концерт көре қалайын десең, түріктің киносы, кәрістің киносы, орыстың киносы шығып жатады. Қазақтың бір концертін көре алмайсың, көрейін десең. Я болмаса, жағы жексенбі күндері, сенбі күндері ғана береді. Ал былай кезде адам көре алмайды. Сондықтан солар үшін осы әндер мен жырларды ойлап таптым. Талай әншілердің бәрі қандай керемет әншілер болса, соның барлығы шықты Димаштан басқа. Сондықтан мен бақыттымын. Неге Димаштан басқа Димаш шақырмайсыз ба? Димашқа қолым жете алмайды ғой. Димашты мүмкін қартайған кезде менің жасыма келгенде шақыруым мүмкін. Енді сіздерде бір байланыс бар ғой. Бар ғой, бар. Сіз Құдайберген бек, ол Димаш Құдайберген. Енді Димаш ол халықаралық деңгейде қазақтың бүкіл рухын көтеріп жүрген үлкен азамат қой. Сондықтан осы Димаштай әншінің болғанына мен өте қуаныштымын, басым деген. Жақсы. Құдайберген мырза, жалпы кейінгі уақытта концерт көбейіп кеткен жоқ па? Менің концертім ба? Жоқ, әншілердің концерті. Әншілердің концерті көп. Жаға Мұқағалидің сөзі бар ғой, әйелдері оқамдайсың, әдемі боп кетіпсің ғой, әрғайсың деп. Бірақ концерттің болғаны жақсы ғой. Өйткені концерт болған жерде адамда көңіл болады, ой болады, бір рухани байлық болады, бір жақсылық болады, қуаныш болады. Ол мен мысалы өзім концерт жасап жүрген әншімін. Бірақ бізге мен мемлекеттен бізге ақша түсіп, я болмаса бір үлкен спонсорлар бізге көмектесіп атқан жоқ. Бірақ дегенмен де, дей тұрғанмен де, біздің халықтан тапқан шамалы билет сатқан қаражатымыздың бәрін өздеріңіз білесіздер, арендаға төлейміз, светке төлейміз, мынандай LED экранға төлейміз, өздеріңіз сияқты жүргізушілер шыққанда соларға төлейміз, келген әншілердің самолетіне төлейміз. Сондықтан барлығы сондай. Ал концерт жасау ол оңай емес. Халықтың көрермендердің барлығы ойлайды, мынау республика сарайына халық барса, бәрі әншілердің қалтасына түседі деп. Түспейді қалтасына. Мемлекеттің, налогтың қалтасына түсіп жатады. Біліп жүріңіздер. Жақсы. Екші мырза, сіздің бір күнде ең көп тапқан ақшаңыз қанша? Ой, ағай, бас жаққа барыспайықшы деп біреу айтқандай. Мен білмеймін, дымда таппаған кезім болды, тапқан кезім де болды. Бірақ енді мен жағы түкірсе түкірігі жерге тимей жүрген қазіргі 5-6 санаулы әншілердің қатарында емес. Ол кісілерден сұрауларыңа болады, қанша табасыз сіз деп. Мен енді жай қарапайым халықтың кегезде 85 мың деген қазір айлық бар ғой. Сондай айлықтарға дейін алып жүре берем. Маған берсе болды. Кей кезде тегін берем, аман, өзің білесің. Сен талай шақырғанда тойыңа тегін бардым ғой мен. Әлбетте. Иә. Аға, келіп кетіңізші дегенде, сен маған қарсысың. Міндетті түрде соны хабар агенттігіне келіп айту керек пе? Иә. Сол сияқты. Құдайберген аға, бір сұрақ. Жалпы жаңа концерт жайында, басқа жайында айтып жатырмыз ғой. Өзіңіз айтып жатырсыз, мен тегінде қызмет етуге дайынмын деп. Әрине. Осы ретте бір сұрақ, сіз ауласып бұрушысы болып жұмыс деген кезіңіз болды ма? Болды. Мен Жүргенов атындағы өнер академиясын бітірдім. Кезінде оның аты ондай емес, Алматы мемлекеттік театр көркемсурет институты болатын.
Biz studentler kezimizde 5 yıl okuydum biz. 5 yıl okuyan kezde men özü ağıldan gelgen kapkara balamın. Dımım yok. Jetim bolup östük. Jalgız şeşemiz boldu, äpkem boldu. Ekeu de kaytıs bolup ketti. Bırak sol kezde bizdin oyumuz jağı jumış jasau. Oku boldu. Sonunda men tangı tağa 4'te turup saat 8'ge deyin мына опера жане балет театр жанында театральный деген кафе бар әле. Соны аула сыпырушы болып жұмыс жасайтынмын. Сол кезде маған өте ұнайтын, соны сыпырған кезде өзімнің жағы ол кезде ән жаттау керек, актер шеберлігінен жаттау керек, сөздерімді жаттап жүріп, анау сыпырып жүретінмін. Көзімнің қарасы көңілімнің деп өстіп ән айтып жүріп, сүйтіп сыпырдым. Одан saat 8'de, o gözde saat 8'de bastılar. Bargan gezimizde men nem miyim jaqsı jumış jasap turat. Jumış jasadı qoy. Ya. Yeah. Qan aynaldı. Qan aynalımı keremet. Sabaqta ädemilep oqıymız. Qarnımız biraq aş. O gözde jağ qazirgi baratın kafe, anau mınau degen o gözde joq. Sonduqtan keşke taman sabah bitken kezde o kezde sabah 7'ge deyin bolatın. Kazir baygıs studentler ölüp kala jazdayt 5'ten keyin miylar aşıp. Sosun keşke opera jane balet teatrına spektakl bolat, sonda horda jumış jasadım 5 yıl boyu. Bırak so kezde men akşalı student boldum. Yani kaltamda akşa, ya mana jaqtan 80 000 alam, mana jaqtan 90 000 alam, 40 000 stipendiya alam, 50 000 şeşeme jiberem. Kalgan özüm kiyim giyim, kvartirada turamın, ne şeyim, ne giyim degen joqpın, jaqsı ömür sürdüm. Özümü jetip turdu. Tıpkı televizorim boldu. Jaqsı, qadırlı körermen, biriniz bilseniz, biriniz bilmesiniz, jalpı kiyingi uaqtta Kudayberken ağamızdıñ mına bir äni, yağni kaver nusqası öte körermen arasında keng taraldı. Äleumettik jeller arqılı köpke deyin jetti. Usınıp bir tıñdap alsaq. Bu ән өте бір керемет сәтті шыққан нұсқа болды. Не дейді? Көрсете аламыз ба? Бөлексің, жаным бөлексің. Күлімде боянуға себепсің. Бөлексің, жаным бөлексің. Ауадай жаным маған керексің. Тек маған көрінетін жұлдыз көктегі. Сүйемін деген сөзің жанға өттегі әлемнің ең сұлу арулары өзіңе жетпеді. Мына жігітті бір жерден көрген сияқтымын. Иә, маған да түрі таныс болып тұр. Түрі таныс. Керемет айтады екен, бөлексің. Жаттап алу керек екен ән тамаша. Мен осы хабар арнасының кавер шоу деп аталатын жобасында аталмыш ән шырқалды және көрерменге жетті. Енді сұрақ, бұл жастарға жақындаудың жолы ма, әлде жобаның шарты ма? Жобаның шарты болды. Енді мен осы кавер шоудың арқасында көп жас әншілерді мен танып қалдым. Сөздің шындығы керек, мен білмейді екенмін көп әншілерді. Енді онша жастардың әніне қызыға қойған жоқ, мәселе керемет әншілер бар. Иә. Yeah. Иә, yeah, ол әр заманның өзінің, әр уақыттың өзінің құндылығы бар, керемет әншілері бар, бұлбұлдары бар, дүлдүлдері бар. Бірақ осы кавер шоудың арқасында көп әншілерді мен өзіме жақын тарттым. Мынау керемет әндері ғой деп. Өйткені ол қазақтың еңбек етіп жүрген өнердегі жас буын тамаша әншілері. Мен кейбіреулеріне кәдімгідей әндерін бірнеше рет тыңдайтын болдым. Сосын маған бірнеше нұсқасын берді әндердің. Осы бөлексің менің ойымнан шықты. Сосын мен айтып, осы әнді мен айтайын, бірақ шамалы бөлек қылып айтайын деп. Бөлексің де бөлек қылып орындадыңыз. Бөлек қылып айтайын деп, анау Мәди Ырымбаевқа барып, соның студиясында осы әнді жаздым. Мәдиге айттым, Мәди, осындай болса қалай болады? Менің дауысыма келе шамалы өзгеше айт деп атыр деп. Сол әнді дұрыс айтқан болуым керек. Енді көрермендердің екіге жарылды, біреуі саған қартайғанда не керек деді. Енді бұл қазір теледе неден Инстаграмға енді кегізді салуға қорқасың. Неше түрлі әңгімелер айтады ғой. Мен білмейтін өзің сияқты хикаялардың бәрін айтып тастайды. Жақсы. Сондықтан осындай болды. Тамаша, қымбатты көрермен, енді Құдайберген ағамыз
жастарға жақындадым, жастардың бірнешеуін танып алдым деп жатыр. Біз қазір осы бағдарламаның аясында тікелей тексеріп көргіміз келеді. Әділет, әр түрлі жастардың нұсқасындағы әндерді бізге қойып берсең, Құдай берген аға, мына тақтада арай жаныма жақында жастар тұр. Иә. Иә? Қазір біз әндерді сізге ұсынамыз, кім айтып отыр? Танысаңыз, анау айтты, мынау айтты деп бізге белгі берсеңіз. Жақсы ма? Жарайды. Сізге көрініп тұр ғой. Ел көзім көреді. Құлағыңызда естиді деп естігем. Бәрі. Ендеше кеттік әділет. Мен сені сағындым, келмеме қасымнан табылдым. Көркіңді көруге зәрім. Рахмет. Бұл әнді кім орындап жатыр? Мен сені сағындым деп аталатын әнді кім орындайды? Қазыбек емес пе? Қазыбек. Солай ма? Жоқ деп жатыр ғой. А, Шекербеков. Ғазизхан Шекербеков деген бір керемет жігіт. Жақында екеуміз көрісіп қалып, мен айтқам, Ғазизхан, мынау көзіңдегі көзілдірігің тамаша екен десе, шешіп берді де маған. Ағатай. Сыйға тартты ма? Ағатай, мен сізге сыйға тарттым деді. Не деген сері жігіт. Ғазизхан, рахмет. Бірақ енді Ғазизханның көзілдірігін алып, бірақ әнін таппай қалғаныңыз? Иә. Болмады. Келесі жол табамыз. Жақсы, келесі ән. Ана, ана, жалғыз ана, жарық өмір сыйлаған, жаман рахмет. Естіп жүрген әнім ғой. Иә, естіп жүрген әніңіз. 40 бала қосылып айтып жүрген ән. Ойбай-ай. 8-ші Наурыз халықаралық аналар мерекесінде өте қатты таралды. Өте балдар. Ішінде ең жасы. Е, өте керемет, керемет айтты. Өте мен ол балаға. Мына жерде Калифорния тұр. Нұрболат Абдулин, Серік Ибрагимов, Әділет Жолбасар. Садриддин деген жігіт айтты. Садриддин айтты. Дұрыс. Осы жігіт, а? Садриддин өте керемет. Керемет, керемет музыкалық білімі де бар, әні де бар, дауысы да бар. Респект. Керемет. Браво. Келесі. Бастан үстін күнін, құрап суық бал түккен гүлін, өткен бастан үксіз түнін, таңдар қайда деп өткен гүлін, мұңға уатып тақта үміт. Бұл енді. Ойбай ай. Қара кесек емес. Талай қызды. О! Дұрыс. Қара кесек. Қара кесектің мен айтқан, аты да керемет екен деп сол кесектердің. Қай уақытта, қай жерде, кімнен тыңдадыңыз? Жалпы қазір информация деген көп қой, біздің кезіміздегі информация, біздің заманымызда біз гастрольден басқа ештеңе көрген жоқпыз ғой. Иә. Yeah. Қазір мына барлық жерде ашсаң неше түрлі әндер келіп жатыр. Әдемі ән болса құлағыңа қалып қояды осы. Сол қара кесек жарайсың. Жақсы. Дұрыс айттым ба? Дұрыс, дұрыс. Я кет келесі әнге көшейік. 93-тен 94, 95-те өткенде 96-7-ні. Қандай әнші? Мен кеше Әділет деген жігіт 5 жұлдызда болып еді. Аха. Соның тембріне ұқсайды екен. Дұрыс па? Әділет Жауғашар ма? Әділет Жауғашар. Иә? Иә. Қошемет, дұрыс тапты. Келесі әнге көшейік. Таптым ау сені, жүрегімнің емі, өзіңсіз мүлде. Таптым ау сені. Ойбай ай. Жүрегімнің. Кино көрдіңіз бе? Мынау негізі бұл Ғазизханның әні ғой. Композитор Ғазизхан, композиторы Қазыбек айтқан сияқты. Жауабы дұрыс. Қазыбек. Қазыбек. Құрайыш. Құрайыш өте тамаша әнші. Қазір анау екі лебіз ба? Екі сонда. Екі лебіз. Екі лебізде жүр. Иә. Yeah. Тамаша, тамаша, тамаша. Келесі. Ой, не деген абсолютный слух. Проклятие. Қалғандарын білем ба? Рахмет, рахмет, рахмет. Бұны орындайтын кім? Қандай әнші? Әнші. Немесе топ? Лер. Ирина емес па? Иә. Жауабы дұрыс. Ирина Қайратқызы. Қайратқызы. Иә. Қазір жастардың арасында өте керемет. Иә, иә, иә. Жақсы керемет болып жүр.
Келесі. Дұрыс па? Калифорния. Дұрыс. Өзі бойы кішкентай болса да мықты жігіт. Алла өзі қап-қара, өзі бойы кішкентай, бірақ дауысы деген енді дауысы кәдімгі енді білмеймін, ұрып тұр енді. Мықты, мықты, мықты. Мені таң қалдырып жатыр. Иә. Келесі. Махаббатпен ойнамасын, жашырыпты қинамасын, сүйемен де болмасын. Нұрболат Абдулин. Енді біліп тұрсыз. Аман, аман ұқсайсыңдар Нұрболатқа. Нұрболатқа ма? Иә. Нұрболат менің әндер мен жылдар проектіме өте көп шықты. Өте керемет. Қазіргі жүрек қыздардың жүрегін жаулайтын әншілердің бірі. Сіздің жас кезіңіз ғой. Мен жас кезім сияқты. Жақсы. Серікті бәрі біледі ау. Енді Серікті біледі. Серік саксофонмен ұйықтайтын бәрі біледі. Иә. Наксы немен ұйықтайды? Білесіз бе? Білем, білем. О, керемет қой ол. Хитмен дейді ғой қазір. Иә. Жақсы, енді мен былай деп білдім, қымбатты көрермен, жалпы Құдай берген ағамыз жастарға расында жақындапты. Осы кісілердің әндерінің барлығын мұқият тыңдап бағалап және арасында өзінің құнды жақсы пікірін айтып жеткізіп жатыр. Енді сұрақ, осылардың ішінде сізге мүмкіндік берілсе, кіммен дуэт айтуға дайынсыз? Мен дайын болса, кеше Калифорнияға айтқанмын, екеуміз бір ән айтайықшы деп. Ой, ағай, с удовольствием деді. Сосын Садрадинмен айтсам, вообще керемет болар еді. Тамаша! Рахмет, арай. Келешекте, яғни осы дуэттерді біз естіп қалуымыз ықтимал ғой, а? Ықтимал, ықтимал. Қазір сондай жағы, заман сондай болып атыр ғой. Жылдан жылға әннің де сапасы көшіп атыр. Үлкендер мен жастар, жастар мен үлкендер. Ол бір айналып келгенде бәрі бір өнер. Аха. Я, өнердің енді түр-түрі болады. Мен көбінесе классикалық өнерді жақсы көремін. Кейгезде шаршап, жалыққан кезде адамда бір жағдайлар болады, көбінесе опера және балет театрына барам. Не деген дүниежүзілік классикалық Джузеппе Вердилардың тамаша операларын көріп шығамын. Маған классика өте жақын, бірақ енді бүгін өзім-өзім жаңалық ашып отырмын. Мен ойлағанмын, жастарды білмейді екенмін деп. Сөйтсем, жастардың керемет әні менің құлағымда, жадымда қалыпты. Өйткені сапалы ән деген сөз. Тамаша. Қымбатты көрермен, менің бір байқағаным, жалпы ересектер мен жастардың арасындағы бір баяғыда шекара болатын. Бар. Сол шекара кетіп, керісінше жақындық пайда болған секілді. Әрине, әрине. Шығармашылық бір байланыс орнаған секілді. Әрине. Біз өзі кішкентай ғана халықпыз. Үлкен еліміз бар, жеріміз бар. Бірақ біздің өнер адамдарының арасында осындай үлкенді кішілі бір-бірімізге деген жақындығын болу керек. Мен өнер адамдарын, жастарды өте сыйлаймын. Көрген кезде ассалаумалейкум аға деп қазақшылық өзінің рухтарын, тәрбиелерін біліп жатады. Өйткені біздің тәрбиеліміз жақсы. Біздің қазақ өте тәрбиені өте жақсы берген ғой балдарған. Сол өнер адамдарында біз соларды көрген кезде кәдімгідей мен тамсанып қалам. Ой, шіркін-ай, менің жас кезімде осындай болмадым-ау деп. Біздің жас кезімізде өздеріңіз білесіздер, 6 айлап, 5 айлап, 4 айлап гастрольде жүрдік, ауыл-ауылды жүрдік, колхоз-колхоз, сапқоздың бәрін бірдік. Бірақ қарап тұрсаң, соның бәрі үлкен тарих екен. Мен мысалы Қазақстанның мен бармаған жері қалмапты. Бүкіл Қазақстанды мен гастрольдік сапарда аралап шықтым. Кей кезде ойлаймын, менен бақытты адам жоқ қой деп. Сондықтан бақыт деген барлығымызға бірдей беріледі. Бірақ сол бақытымызды кей кезде көре алмай қор боп қалатынымыз бар. Бағалай алмай қаламыз. Бағалай алмай қаламыз. Бірақ бақытқа біреуге үлкен береді, біреуге кіші береді. Бармақтай бағымызды қорғап, соның жемісін көріп жүрсек, бізден артық ел болмас деп ойлаймын. Жақсы. Құдай берген аға. Сіз Темірбек Жүргенов атындағы Ұлттық өнер академиясында ұстаздық қызмет атқардыңыз. 15 жыл. 15 жыл. Қазір қазақ сахнасында жарқырап жүрген шәкіртіңіз бар ма? Күрсінбеңіз. Енді көп қой дейім ғой, енді ол енді қазақ сахнасында жарқырап жүрген шәкірттер мен енді жыл сайын мен куратор болдым ол жерде, балдарға тәрбие бердік. Қазақ сахнасында өте көп, әсіресе мынандай облыстық деңгейдегі мына Чузда, Әуезов театрларында шәкірттерім көп.
солардың барлығына мен қуанам, бірақ мен ренжітіп алмайын деп отырмын. Мен үшін барлығы керемет. Сондықтан әрқайсысы мен үшін бір тұлға деп есептеймін. Яғни атын айтпайсыз. Атын айтпай қояйын. Біреуінің атын айтпай қойып, ренжіп қалып жүрмесін. Жастардың жүрегіне дық түсірмеуім керек. Түсінікті. Әзіргі уақытта да сол ұстаздық қызметіңіз жалғасып жатыр деп естідім. Бірақ қашықтан оқытудасыз. Әрине, мен сырдың жігіті болғаннан кейін, сырдың елі, жырдың елі, ақ күрішті дәннің елі болғаннан кейін, біз Қызылордада Қорқыт Баба атындағы үлкен университет бар. Сол университетте мен онлайн сабақ берем. Сол кісілерге үлкен сәлем айтып қоямын. Үлкен өзіміздің кафедрамыз бар. Ұлттық мінекей әнді, жырды, биді үйрететін. Сол кісілерге мыңда бір рахмет. Мен соған онлайн сабақ беріп жүремін. Осы жақында май айында барып, үлкен мастер-класс өткізуім мүмкін. Үлкен шеберлік класс өткізуім мүмкін. Сондықтан сол кісілерге рахмет. Жүргенов университетіне мен былтыр өзіме тайм-аут алдым. Өйткені мына өнерімде де қалалық көп облыстарға барып, қалаларға барып, өзімнің өнерімді жеке концертімді жасағым келді. Өнер академиясында жүргенде қолың байланып қалады. Өйткені көп жерге сен бара алмай қаласың. Өйткені сенің шәкірттерің күтіп отыр, күн ара саған сабақ. Сондықтан анау мүлдіреп шәкірттеріңді қалай тастап кетесің? Сондықтан өзіме өзім өз еркіммен үзіліс жасадым. Биылдықша да шақырып жатыр. Егер мүмкіндік болса, ауа райына байланысты барып қалуы мүмкін. Жақсы. Қымбатты көрермен, жалпы Құдайберген ағамыз бағдарламамызға келем деген кезде біз қатты ойландық. Өйткені өте шығармашылық адамы, креативті адам. Сондықтан біз сізге ерекше бір ойын әзірледік. Ортаға келсеңіз, ойнап берсеңіз, қошемет деп қояйын. Қадірлі көрермен және қымбатты Құдайберген аға, бұл ойынның шағын ғана шарты бар. Екі қолыңызбен ұстайсыз. Кімді? Арайды емес, тақтайды. Содан кейін әр түс көк, қызғылт, жасыл деген сияқты әр түске өзінің түсін түсіру керек. Осылай. Мына жақтан бастайсыз, ар жаққа. Мына домалақтарды ма? Иә. Ой, мен бір лабораторияның не лаборантық сатып қойдым ғой мен. Қан тексеретін. Мынау, опа. Сарыға түсу керек. Кестік пе? Ай, ағай. Ал кеттік. Мықтылап ұстаңыз. Біз мен әкеңіз тастап тұрайын. Сіз жақсыда бек қолыңызбен ұстап алыңыз. Түсіре алмай. Көкті көкке түсірейік қана. Түсіре аласыз. Бастаймын. Бастаймыз. Ой, байлай. Әкен. Құдайым ай. Сара. Тора. Епті аласыз ба, епті алмайсыз ба, көрейік. Көзімді жұмсам да көрем сені. Ой, мынау. Мынау әдейі істеп қойғансыңдар ау дейміз. Өтпесін. Біреу бар. Кет. Совет армиясында қатарында солдат болғанымда окопта көп отырып едім осылай. Пулемет атып. Соның мінекей бүгін жетіп атыр. Жемісі бе? Жемісін көріп атырмын. Мен болмаса біреуін салдым ау. Аман, қызған ба? Қызғаныш жоқ. Ойбай. Ойбай апай. Келесі. Сары. Мынауың енді шынай. Сары. Сары. Сары емес қой. Қайсы анау қой. Ар жаққа. Ой, ағай. Ойбай. Әй, әй. Апай тұра тұр. Ойбай. Ойбай. Қалды. Келесі қызғылт түс. Солғылт түс, иә. Ақша бересіңдер ма? Аманаға береді. Ойланамыз. Осы соңғы түсті түсірсеңіз. 10 теңге. 10 мың теңге, ойбай ай. 10 теңге майды қосақшы. Қазіргі жастардың билеті 10 мың емес, 40 мың теңге. Опты, аман ақ 40 мың теңге береміз. Біздің билеттер ғой 3 мың теңгеден. Соның өзіне қымбат дейді. Тұра тұр тұр. Мына тесігің аман ау. Ой. Ой. Мәссаған.
Kımbatı körürmen, kördüğünüzdür koy. Əskerge bargan adamının atı, əskerge bargan azamattık borşını ötegen törtöğünde döp tüsürdü. Қымбатты көрермен, хабар арнасының тікелей эфирінде түнгі думан хабарлайық бағдарламасы жалғасуда. Әдеттегідей біздің трендтегі тілші атты айдарымыз бар. Трендтегі тілші арай қандай бейне материал әзірледі? Білсек бола ма? Әрине болады. Бүгін 3-ші сәуір. Ұялы телефонның туылған күні. Осы күнге орай мен Алматы қаласының тұрғындарынан қызықты сұхбат алған болатын. Толығырақ экраннан көрейік. Ойбай, не дейді? Қайырлы кеш хабарлай көрермендері. Осыдан 51 жыл бұрын дәл осы күні алғаш рет телефон пайда болған. Ал қазір алматылықтардан телефон жайлы қаншалықты ақпарат білетінін сұрайық. Кеттік. Сәлеметсіз бе, көңіл күйіңіз қалай? Жалпы енді аспанда бұлт тұр. Қасыңызда сіз тұрсыз, жадырап тұрсыз, мен де сіздің жадыраймын. Ай, рахмет. Телефонды қандай пайдаңызға жаратасыз? Күнделікті пайдаланамын. Бұл телефон дегеніңіз өте жақсы болды. Телефонымда 6000 әнім жазылған. Қалтамда тұр қазір. Өзім жазам, өзім шығарам, өзім айтам, мысалы. Бұл енді жетістік па? Жетістік. А болашақта бұл өте жоғарыдан. Сонда сіздер соған өздеріңізде әлгі шамаларыңыз жетсе, сол техникадан қалмауға тырысыңыз. Телефон туралы қандай ән есіңізде? Алло, алло. Этот Дәулет Болатов. Алло, алло, қалың қалай, көңіл күйің жаным қалай. Алло. Бұл кім? Кімді іздедің? Таныдың ба? Жұлдыз ба едің? Өлең бар еді. Я сол сол. Байланыстан тыс бір жерде. Даша, возьми телефон. Это я. Это я. Даша, возьми телефон. Телефонсыз қанша уақыт жүре аласыз? Жарты күннен көбірек болмаса. Алматыда бір жаққа шықсаң телефон керек. Ондайсын білмеймін. Мен де жарты күн шығар. Осы уақытқа дейін қанша телефон ұстадыңыздар? 7 ма 8 телефон ұстадым. Менкі 20-ға жуық уже. Жоғалтып ала бересіз ба? Просто новый зато. Әлемде хабарлама жіберуден бірінші орында Ұлыбритания екен. Бұл жерде орташа есеппен жылына бір адам 18 мың хабарлама жібереді екен. Телефонсыз 3 күн деген акция болса қатысар ма едіңіз? Болады. Да. Шыдайтын ба едіңіз? Нет, наверное. Отыл қалатын ба едіңіз? Иә. Жоқ. Неге? Білмеймін, телефонсыз елестете алмаймын. Қарсатын ем. Қызық қой, үш күн. Өзіңнің хоббиіңді табасың, иә? Иә. Сіз үшін телефонның пайдасы мен зияны қандай? Зияны көп уақыт кетеді, қарауға уақыт кете береді, зулап. Балалар особенно ойнайды, сосын сабақты ұмытып кетеді, сол ғой, туралы. Пайдасы? Пайдасы информация көп қой, аласың интернет, все. Хабарлайық көрермендері, түндеріңіз тыныш болсын. Телефондарыңызға тек қана жақсы жаңалықтар келсін. Сіздермен болған мен, келесі кездескенше. Қадірлі көрермен, біз жалғастырамыз. Енді бүгін телефонның қолданысқа енген күн деп айтып отырмыз. Сіз қаншалықты телефонға жақын жансыз, жиі алмастырып тұрасыз ба? Мен телефон маниях емеспін. Телефонды жиі ауыстырмаймын. Мен телефоным көпке шыдайды. Жалпы телефон енді бүгінгі өмірдегі керек дүниелердің бірі бірегейі. Кегізде ойлаймын, осы телефон болмай-ақ қойса жақсы болар еді деп. Өйткен телефоннан көбінесе өте бір нашар, бір дүниелер көресің, бірін-бірін жеп атқан, ұрсып атқан, өлтіріп атқан, бір адам қиналып кететін жағдайларды көріп,
Sol мынау жаңғы өмірдің бәрі бір көз алдыңа келген кезде бүгін мен көп жаңалықтарды былай көрдім. Қайта-қайта телефоныма келе береді. Содан жүрегім ауырып кетті. Яғни телефон кейде шаршатады. Кейде өте шаршатады. А сондықтан телефон кей кезде сенің бір шешілмей тұрған дүниеңді телефон арқылы шешіп жібересің. Пайдасы мен зияны қатар жүреді. Иә. Қайтар. Құдай берген аға. Бағдарламамызға келгеніңізге, төрімізден табылғаныңызға көп рахмет. Енді осы 2024-ке жоспарланған барлық концерттеріңіздің сәтті өтуіне тілекшіміз. Рахмет. Жақында болайын деп жатқан Шымкент қаласының төрінен сіздің көрермендеріңіз көптеп келіп, жаныңыз жадырап, көңіліңіз қуанып қайтсын дейміз. Аманжан, рахмет. Қайта-қайта ойыма түсіріп атқанда, Шымкентте 20 сәуірде үлкен менің концертім болады. Соған келіңіздер. Шымкенттің шырайлы, арайлы азаматтары бүгін менің концертіме көп қолғабысын тигізіп атыр. Керемет сәттер деген азамат бар, мына қалдан деген азамат бар, үткен ғалым деген, жанар деген үлкен азаматшар, Кәусәр деген азаматшар, Нұрмахан деген осындай азаматшалар менің концертіме келіп бірінші қатарда отырып өзің концертіңді көреміз деп отыр. Жаңа композитор Мұхан Байбосынов аға, концертіңде міндет түрде менің әнім айтылсын, бірге боламыз деп атыр. Сондай азаматтарға мен өте ризамын. 20 сәуірде келіңіздер, көріңіздер, жақсы концерт болады. Енді мен барымды салуға тырысамын, көбінесе жанды дауыста. Рахмет. Қымбат көрермен, бізге берілген уақыт өзінің соңына жақындады. Біз әнмен бүгінгі бағдарламаны бастадық, әнмен аяқтағанды жөн көріп отырмыз. Ендеше ортада Құдай берген Бекш. Тілектен құралған жылдар менен сыналған сенде де бар бір арман менде де бар бір арман ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізге бізге қарамай ай мен күнге қарайсың сүмбіл шашты тарайсың жұлдыз жүзік салайын алтын алқа тағайын ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай сенбе мейлі сен мейлі сезім жанды тербейді жаралама жүректі өмір екі келмейді ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай қуаныш бір қайғы кезегі мен зырлайды қызғалдақтай жастық шақ мәңгі бақи тұрмайды ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай осы бізге берілген уақыт өзінің соңына жетті әнмен әндеген әндер жүргізуші арайлым және амандасқан көрермен өзіңе асығамын ертең кеше кездескенше бала деп жүріп жастық шақтың өткен ай ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай жүзіп салайын алтын алқа тағайын ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай бір қуаныш бір қайғы кезегі мен зырлайды қызғалдақтай жастық шақ мәңгі бақи тұрмайды ой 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 өмір өтіп барадай ай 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 сізбен бізге қарамай ой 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 өмір өтіп барадай ай ай ай